Құрметті ағайын, қазір сіздерге рух әнін үйрететін болам, домбырада тартылуын. Бірінші жол, тек қана бүгін бірінші жол. Өйткені жаңағы қиын болмас үшін аз-аздан үйренетін боламыз. Сандар арқылы үйренеміз. Ең басында 1, 2, 3, 4, 5. Бесінші пернені мына кішкентай саусақпен басамыз. 3 рет тартамыз. Сосын міне үстінен бастық қоя, бұны үстінен басамыз, 5-ші пернені. Енді әрі қарай жаңа 3 рет тарттық. Енді мына үстіндегі жаңағы 5-ші пернені ұстаймыз, астынан 2-ші перне. Екеуін бірге басамыз, 3 қағыс тартамыз. Енді жаңағыға қоссақ 6 қағыс болып бізде. Енді әрі қарай үстінен 5-ші перне, астынан 3-ші перне, төмен қағыс екеуі. Енді 5 пен 5-ші перне, 3 қағыс, үшеуі бірге. Сосын қайттан ең басындағы астынан 2-ші перне, үстінен 5-ші перне, төмен қағыс. Сосын үстінен 5-ші перне, астынан 5-ші перне, 1 қағыс төмен. Екеуі бірге болады сондай деп тартылады. Енді басынан бастап тартып көрейік. Бізде осындай музыка шығады. Жай тартайын, түсінбей қалмас үшін сіздер. Ең басында үстін бастым, сосын астын бастым, сосын 2 қағыс, 3 қағыс. Мынау ұстау қиын болуы мүмкін. Астынан 2, үстіне 5-ші перне. Бірақ тарта-тарта қол үйренеді. Міне осылай бірінші жолы кім үйреніп алды, комментарийге жазыңыздар пікірге. Кім түсінбеді, жаңағы оны да жазыңыздар. Екінші жолы бұлай. Қайтты. Жаңаға ұқсас, қағыстары бірдей, тек сандары өзгереді. Әрі қарай бұлай қайталау бағанағы. Осылай болу керек. Ал құрметті достар, каналға жазылып қойыңыздар, комментарийге жазыңыздар, осыны әрі қарай үйрете берейін осы әнді. Ал баршаңызға сәттілік.